Урал қаласында көң-қоқыс контейнерлерін жаңасына ауыстыру жұмыстары кезең-кезеңмен жүргізіліп жатыр. Тұрмыстық қатты қалдықтарды сұрыптайтын жәшіктер де орнатылуда. Тың жобаларды жүзеге асыра бастаған Урал таза сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ұжымы жаңадан 2 КАМАЗ жүк көлігін сатып алды. Қала тазалығы мәселелеріне бағытталған жұмыстар туралы тілші бейнематериалында. Биылғы жылдың көктем айларында облыс орталығының бір ықшам ауданында тың жоба іске асырылды. Көң-қоқыс алаңы қоршалып, түрлі тұрмыстық қалдықтарға арналған арнайы жәшіктер қойылды. Бейнебақылау қондырғысы орнатылып, қоршау құлыпталатын болды. Бірақ бұл жоба өз нәтижесін бермеді. Тұрғындардың жауапкершілігі мен мәдениетсіздігі осыны көрсетті. Сол жерге даже наклейка жапсырдық контейнерге, артына баннерлеп қойдық, не салуға болады, не салуға болмайтын. Бірақ кісілер оны жаңадай барлығы ұйғармай, дұрыс деп ұйғармай, көбі сол үйден шығатын пакетін соламайымен жақсы алып кетіп, ана қалған контейнерлерден оның ерекшелігі болмай қалды. Сондықтан да енді мен қазіргі таңда басқа жерлерде де ондай контейнерді қоямыз деп айта алмаймын, себебі оның жағдай нәтижесі болған жоқ, нәтижесі болған жоқ. Тұрмыстық қалдықтар мен көң-қоқыс орнының айналасы адам айтса аңғысыз күйде. Үй аулаларына шашылған қоқыстан көз сүрінеді. Көп қабатты үй тұрғындарының салғырттығынан жасыл қаламыздың көркіне кері әсер беретін бұл жағдайға бір тоқтам болатын күн әлі алыс сияқты. Орал таза сервис серіктестігі осы олқылықтардың орнын толтыру үшін түсінік жұмыстарын жүргізіп қана қоймай, евро контейнерлер сатып алуды жалғастыруда. Жыл аяғына дейін 800 контейнер орнатуды жоспарлап отыр. Тек қаланың орталық көшелеріне ғана емес, шеткері аудандарға да орнатылатын болады. Бүгінгі таңда қала аумағында 200 қоқыс контейнерін алсақ, осы жылдың соңына дейін қосымша тағы да 600 қоқыс контейнерін алу жоспарда бар. Соған қарамастан және бізде мына жөндеу қалпына келтіру жұмыстары аясында қоқыс контейнерлерін, қоқыс алаңдарын жөндеу бойынша жұмыстар жүргізіп бастадық. Бүгінгі таңда біздер Жұлдыз шағын ауданы бойынша ескі әуежай шағын ауданында жұмыстарды бастап кеттік. Осы қаланың шетін толығымен бітіргесін орталық көшелерге көшетін боламыз. Қала тазалығына тікелей жауап беретін серіктестік техниканы жаңғыртып, қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етуді жалғастыра бермек. Мәселен, биылғы жылы су жаңа 2 КАМАЗ көлігін сатып алып, іске қосқан. Жалпы кәсіпорында 40-қа жуық арнайы көлік бар болса, соның 25-і күнделікті көң-қоқыс шығаруға пайдалануда. Әрине, тың жобалар көп, бірақ тұрғындар тарапынан қолдау болмағасын жоғарыда мысалға келтіргендей жүзеге аспай қалып жатады. 7-ші шағын аудандағы көң-қоқыс орнын талапқа сай қоршау үшін мемлекеттік қазынадан 1 миллион теңге қаражат бөлінген болатын. Бүгінгі таңдағы көрінісін өздеріңіз байқап тұрсыздар. Желге ұшқан ақша деп осыны айтатын шығар. Лоқпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисыбов, Ақжайық арнасы.